Ақмол облысында әйел жаңа туған нәрестесін жанып тұрған пешке салып өртеп жіберді. Оның айтуынша ай күні толмай туылған шақалақ мүлдем тыныс алмаған екен. Сөйтіп түсік тастағанына сенімді болған келіншек қозғалысы жатқан сәбиден осылай құтылуды жөн көріпті. Жаға ұстатарлық жағдай туралы полицияға келіншектің қаралып жүрген дәрігер хабарлаған. Маманның сөзінше 32 жастағы әйел жүктіліктің 24-ші аптасында болған. Ал кезекті тексеріс кезінде ол осыдан 3 күн бұрын үйінде өзі босанғанын айтыпты. Әрі ол сәбидің өлі туғанын және пешке жағып жібергенін де мойындаған. Мұндай сұмдықты естіген дәрігер бірден тәртіп сақшыларына қоңырау шалған. Қазір Макинск қаласының тұрғынына қатысты қылмыстық кодекстің 100-ші бабы, яғни жаңа туған баланы анасының өлтіруі бойынша тергеу жүріп жатыр. Тергеу барысында осы жылдың 24-ші қаңтарында әйелдің қан кетуі ашылғаны алдын ала аяқталды. Бұл ретте ол медициналық көмекке жүгінбеген. Нәтижесінде үйде өмір белгілері жоқ түсік түсіп, әйелдің айтуынша нәрестесі жанып тұрған пеште өртіп жіберілді. Қазіргі уақытта қылмыстық істі тергеу жалғасуда.